Құрметті Үлкен Шыған орта мектебінің ұстаздары, сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге әрқашанда отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, жемістер, еңбектеріңізге толағай табыстар тілеймін. Абай атамыз айтпақшы, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуге балаға демекші, еңбектеріңіз орасан зор. Әрбір бала, әрбір адам баласы ұстаздан өтеді. Сол себепті сіздер әрқашан құрметке лайықтысыздар. Тағы да кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Құрметті Үлкен Шыған орта мектебінің ұстаздар қауымы, сіздерді келе жатқан төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздердің дендеріңізге саулық, еңбектеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Сіздердің тек қана отбасыларыңызда жақсылық болсын, беріп жатқан білімдеріңіз тек қана шыңға ұлассын. Бар жақсылық тілеймін сіздерге. Құрметті Үлкен Шыған орта мектебінің ұлағатты ұстаздары, сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Алты алаштың басы қосылса, төр ұстаздікі деп Мағжан Жұмабаев атамыз айтқандай, еңбектеріңізге толағай табыс тілеймін. Ассаламу алейкум, hürmetli Үлкен Шыған орта мектебінен әзіз қадырдан ұстазлары. Sizlarni kelayotgan mehriminglar bilan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, zo'r tan salomatlik, Qozog'istonimizningki egiz-egiz cho'qqilarning ko'rinishiga sizlarga chin yuzimizdan tabriklaymiz. Har biringlarning uyiga omonchilik, zo'r tan salomatlik, bilimlik, ilmlik bolalarni chiqishga uchun sizlarga chin yuzimizdan tabriklaymiz. Tabrik bilan Cho'ngchig'on yesida qurilgan Parvoz xalq ansamblining badrakbiri O'g'lan Tayyarov. Қайырлы күн, құрметті ағайын. 5 қазан ұстаздар күні. Ұстаз деген сөз естігенде ұлағат иегерлері көз алдымызға келеді. Ендеше ұлағатты ұстаздар, сіздерді Үлкен Шыған ауылының аналар атынан Үлкен Шыған орта мектебінің ұстаздарын шын жүрегімізден тілеп құттықтағымыз келеді. О менің қасиетті ұстаздарым, мен дағы бұл өмірге құштар жанмын. Өмірде болып толып тұрсаң дағы, ұмытпағын өмірде ұстаз барын демекші, мәңгілік сіздердің алдарыңызда ұрпақтарыңыз бас иіп, ел жұрт сіздерге құрметпен қарайды. Еңбектеріңізге жеміс, отбасыларыңызға амандық, ұрпақтарыңыздың көркемдеп өсе беруіне еңбек ете беріңіздер дегіміз келеді. Мереке құтты болсын.